Ал Иранның жоғарғы діни басшысы Аятолла Али Хамени ғаламтор арқылы бейтаныс ерлер мен әйелдердің өзара хат алмасуына тыйым салу туралы діни үкім шығарды. Ол өз шешімін интернеттегі қарым-қатынастың бейәдептілігіне байланысты деп түсіндірді. Айта кетейік, осыдан бірнеше күн бұрын Иранда WeChat мобильді әлеуметтік желісіне тыйым салынған еді. Елде әлеуметтік желілерді жабу 2009 жылы кезекті президенттік сайлауға қатысты жаппай толқулардан кейін басталған болатын. Биліктің айтуынша оппозиционерлер наразылық шараларын ұйымдастыру үшін ғаламтор ұтымда пайдаланған.